Павлодардағы жұмысшылардың басым бөлігін мүгедек жандар құрайтын кәсіпорын өңірді еңсеріп қана қоймай, республика нарығына тауар шығарып жатыр. Бизнесті кәдімгі тігін машинкасымен бастаған серіктестік қазір әлеуетті фабрикаға айналып отыр. Серіктестік кәдімгі полипропилен ұнтақтарынан жібесіп, оны тұтастырады. Содан кейін әртүрлі көлемде кесіп, сыйымдылығы 5 келіден 2 тоннаға дейінгі қаптар тігеді. Әзірге бұл мұнай қалдықтарынан халық тұтынатын дайын тауар шығарып жатқан аймақтағы жалғыз кәсіпорын. Кәсіпті 2 тігінші жалдап, жертөледе бастаған Нұрбапа Қасымов бүгінде ісі ілгерілеп, тірлігі толысқан ұжымға басшылық етіп отыр. Үдемелі индустриалы инновациялық бағдарлама бойынша несиелік қаржы алдық. Одан кейін бизнестің жол картасы 2020 және өндіріс бағдарламалары арқылы жаңа жабдықтар алуға қаржы берілді. Өнім шығару 40%-ға дейін өсті. Мемлекеттің көмегінсіз бұндай нәтижеге жету мүмкін емес еді. Кәсіпорында негізінен қыз келіншектер жұмыс істейді. Олардың 70% екінші топтағы мүгедектер. Яғни бір-бірімен суырда тілінде ғана сөйлеседі. Бірақ мұның жұмысқа еш бөгеті жоқ. Жоспар артығымен орындалып жатыр, өнім сапасы да көшілгері. 7 жылдан бұрын алғанбыз осындай мүгедек адамдарды. Құлақтары біраз естімейді енді. Естімегенімен бұда жұмысты жақсы істейді, шаршамайды. Берген жұмыстарын орындайды жақсы. Алда өндірісті ұлғайту жоспары тұр. Олда мемлекеттік бағдарламалар арқылы жүзеге асатын шаруа. Ендеше алаған қолым береген, кедергісіз болашақ арқылы жұмысқа тұрғысы келетін адамдар болса, қабылдауға әзірміз дейді Нұрбапа Қасымов. Берген жомарт емес, алған жомарт деген осы міне. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.